Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен қаттама жасайтын боламыз. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Өте дәмді, нәзік, қытырлақ болып шығады. Ыдысымызға жылы суымызды құямыз. Үстінен ерітілген сары майымызды құйып, тұзымызды саламыз. Және де разрыхитель салып, қамыр илейтін боламыз. Міне қамырымызды илеп болдық. Енді 10-15 минутқа тындырып қоямыз. Біздің қамырымыз тынды, осыны 5 бөлікке бөлеміз. Ыдысымызда қамырымыздың арасына сеуіп жағатын ұнымыз ұн бар, және үстіне кукурузный крахмал қосамыз. Міне біздің қамырларымыз тынды, енді жақсылап жұқалап жайып шығатын боламыз. Қамырымызды жұқалап жайып алдық. Енді ерітілген сары майымызды жағып шығамыз. Сары майымыз жақ болғаннан кейін оқтауымызбен орап, қамырымызды кесетін боламыз. Ортасынан кесеміз. Оқтауымызды алып тастап, тағы да қамырымыздың ортасынан кесіп ораймыз. Тағы да ораудың тағы бір түрін көрсететін боламын. Сары майымызды жағып алып, бұл жолы оқтаусыз орайтын боламыз. Қамырымызды орап алдық. Енді екі шеттен орап шығамыз. Екі жағымыз бірдей болу керек. Ортасынан кесіп, тура видеодағыдай етіп жасайтын боласыздар. Міне қамырларымызды пакетке салып, холодильникке жарты сағатқа салып аламыз. Қамырларымызды жайып аламыз. Қызып тұрған табамызда пісіреміз. Біздің табамыз қызып тұр, астында азғантай ғана май, 3 қасық май құйдым. Көп май құюға болмайды, шелпекке ұқсап кетеді. Сол себепті әр пісіріп жатқан кезде қасықпен құйып пісіретін боласыздар. Қалған бөліктерді де тура солай етіп пісіріп алатын боламыз. Міне достар, біздің қаттамамыз дайын болды. Қытырлақ әрі арасы
хрустящий слой болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Каналыма жазылып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Әйгерім.